Отандық шоулардың бірінде Айри үлкен жетістіктерге жетіп, шығармашылығына қызығушылықты арттырғаны анық. Осы ыңғайлы сәтті пайдаланып, Айри бірталай жаңа тректерін ұсынуда. Бірінші дуэтін ол Бейбіт Құшқалиевпен жазған. Әннің атауы «Ұнататын біз». Бейбіт ағамен ерекше дуэт болып шықты, халқа ұнап жатыр қатты. Оны комментариядан көріп жатырмыз. Мен үшін өте қуанышты және де ерекше дуэт деп айта алам, себебі Бейбіт аға өзімен өзі сондай бір позитивчик дейміз ғой, және де стилі өзгеше, өзі сондай керемет жан. Сондықтан Бейбіт ағамен дуэт жазғаныма өте қуаныштымын, және де бәрі өте жеңіл болып шықты. Бұл жазғы вайптағы көңілді әнге тыңдармандар бейне баянды күтсе болады. Біз әзірге режиссерлермен жұмыс жасап жатырмыз. Біз ойластырып жатырмыз, қандай бейне баян болу керек. Әрине де күтіңіздер, бейне баян болады. Алайда Айри мұнымен ғана шектелмей, репертуарына басқа да дуэттер қосқан. Біреуі тіпті бүгін жарық көрмек. Ол Диаз Мусалимовпен жазған әні. Ол енді орысша тілінде. Ерекше туынды, ол ән мен сөзін өзін жазған. Және де осыныз сол жігіттен болды. Иә, расымен де ерекше туынды болмақ. Себебі Айри бұрын соңды орысша ән жазбаған болатын. Арудың жоспарында альбом шығару жоқ болса да, ол тыңдармандарын басқаша қуантпақ. Біз негізі ойландық, альбомға жетерлік әндер өте көп. Бірақ біз альбом болып шығармайтын болдық, себебі әр әнге біз акцент қоямыз. Сондықтан жеке-жеке болып, әр апта сайын бір-бір әннен шығарып тұрамыз. Сондықтан әншінің апдейттерін жіберіп алмаңыздар. Нала қудың жанкүйерлеріне хабарламасы бар екен. Көбі енді менен сұрап жатыр, ән жинақ қашан болады, қашан шығады, неге шығармайсыз Аққуының әндерін деп. Біз оны енді қазір реттеп жатырмыз, бұйырса менің YouTube каналыма шығады. Күтіңіздер, сабыр етіңіздер. Иә, Айгерімнің жаңалықтары жиналып қалыпты. Ендеше туындыларын күтейік. Айтпақшы, әншінің жуырда ұсынатын тағы бір фиті бар. Бір тұспал берейік, ол әншімен Айри бірге ән шырқаған болатын. Қазірге орындаушының кім екенін пікірлерде тауып көрсеңіздер болады.